Маңғыстаулық студенттер жаңа жылды далада қарсы алуы мүмкін. Осы уақытқа дейін оларды баспанамен қамтамасыз етіп келген жекеменшік жатақхана қарызға батқан. Тіпті білім алуда аса қажеті сапалы интернет жоқ, дейді жатақхана басшылығы. Ал басты мәселе ғылым және жоғары білім министрлігіне келіп тіреледі. Себебі мемлекеттік серіктестік негізінде студенттердің жату ақысын өтейтін қаражат соңғы 7 ай бойы төленбеген. Шарасыз қалғандардың уәжін тыңдап қайтқан Нұрлан Қуанышбайдың бейнематериалы. Бұл 200 студентке баспана болған жекеменшік жатақхана. Мұнда арнайы орта білім ордалардың шәкірттері жатады. Оларға мұнда ас үй, жатын орны, демалыс және шығармашылық бөлмелер қарастырылған. Бірақ соңғы жағдайға байланысты студенттер алаңдаушылық білдіреді. Жансая Сатбалдиева солардың бірі. Бастап қысында кішкен квартирада жаттық. Квартирада кішкен қымбат болғаннан кейін біз осында көшкілдік. Осы жақта тиімді болған соң. Негізі осы жақта тұрған тиімді, ал квартираны атанам қамтамасыз етіп бере алмайды. Жалдамалы пәтерде тұруға барлығында бірдей мүмкіндік жоқ. Қазір жатақханада жату үшін әр студент небәрі 12 мың теңге төлейді. Қалған 50% қаражатты мемлекеттік серіктестік негізінде ғылым және жоғары білім министрлігі тарапынан өтелу қажет. Алайда оның өзі соңғы 7 ай бойы кешіктірілген. Салдарынан мекеме 20 миллион теңгеден аса қарызға батқан. Студенттер енді емтихан алдында интернетке зәру болып қалған. Министерство образования бізге уақытылы ақша төлемегеннен біз қарыздар болып қалдық. Интернет жаңағы поставщиктерімізге. Сондықтан ол кісілер біздің жаңағы скорость дейді ғой, скоростымызды төмендетіп тастады. Енді соған қарсы біздің турникетіміз совсем істемей қалды. Себебі оның күші жетпейді. Айына 160 мың теңге төлеуге интернетке біздің ақшамыз жоқ. Жауапты министрлік пен жекеменшік жатақхана 2019 жылы келісімшартқа отырған. Биыл қаражатқа қатысты кешіктірулер жиі болды. Министрлік мұны үкіметтегі өзгерістермен байланыстырып отыр. Білім министрлігі екіге бөлінген болатын және қайта құрылды. Сол себепті осы маусым айынан қаражаттар төлемі тоқтатылды. Және қазір күнде 29 желтоқсанға дейін осы жылдың барлық қаражаттар төленетін болады. Осы айдан төленбеген және де электрондық порталда қосымша шарт жасайтын боламыз осы жеке кәсіпкермен. Ал алдағы күндері келісім шарт аясындағы талаптар толық орындалса, жаңа жылды студенттер жатақханада қарсы алады. Нұрлан Қуанышбай, Мұхаммед Шатқа, Мақтау қаласы, Атамекен Бизнес.